Ал алғашқы суретіміз, мінекеңіздер, қараңыздар, кімді көріп тұрмыз? Бұл Ахметұлы. Кім, кім? Айта қой, айтшы, айтшы. Ахметұлы. Кім? Ахмет? Ахметұлы. Ахметов? Ахмет Байтұрсынов. Байтұрсынов олы? Ой, қыздар, бұл Абылай хан ғой, батыр ғой. Алғашқы сурет. Абылай хан. Абылай хан. Абылай хан туралы не білеміз? Абылай хан 300-ді біріктірген хан. Оның Мұғар жырау деген Абылай хан туралы өлеңдер шығаратын, сол туралы шығаратын жырауы бар. Абылай хан өте батыр хан еді. Өте анандай ер азамат. Ер жүрек еді. Абылай хан, шын есімі Әбілмансұр. 1771-1781 жылдар аралығында билік құрған Қазақ хандығының 18-ші ханы. Қазақ ордасының тарихындағы ең ұлы хандардың бірі. Бұл жерде кім? Жамбыл Жабай. Дұрыс, Жамбыл Жабай. Жамбыл Жабай ол қазақ халқының авторы, көптеген өлеңдері бар. Негізі ұзын сақалдарына қараған кезде бір авторларға ұқсайды. Өлең жазатын ба, әлі сонда адамдарға ұқсайды негізінде. Негізінде бір үлкен кісі екенін білініп тұр да, сақалынан енді киімдерінен білініп тұр. Жасы үлкен екенін көрініп тұр, иә? Қара ата сияқты. Мен әдебиеттен оқыған болатынмын. Жамбыл Жабаевтың немересі туралы оқытқан болатынмын. Сол кезде ол бір жол жүрген болатын, сол кезде ол өзінің атасын таппай қалған кез болатын да. Сол кезде қатты құшақтан едім. Мысалы, ана жерде атасы тұрса, ана жерде немересі тұрса, құлыным деп шақырған болатын да, құшақтаған екен. Сеткен ба? Иә. Күшті түсіндіресің ғой, Езіре. Бұл Жамбыл Жабаев, ақын, импровизатор, Қазақстанның ең танымал ақындарының бірі. Қазақстан Республикасының әнұранын жазған адам. Және де оның әнін жазған адам Шәмші Қалдаяқов, яғни әнші, композитор болған. Өте дұрыс. Көптеген өзінің әндері бар. Бұның өлеңдері өте күшті. Тыңдаған кезде де жағымды естіледі. Қандай әндерін білесің? Бір-екі музыкасын тыңдап көрген әндерін, бірақ оның аттарын білмедім. Аттарын жаттамадың, иә? Иә. Ол біздің римімізді, әнұранымызды шығарған. Әнұранымызды шығарған. Бір депутатқа ұқсайды. Депутатқа ұқсай ма? Иә, әлде президент сияқты. Бұл балалар Шәмші Қалдаяқов, композитор, Қазақстанның халық әртісі. Шымкент, Тараз, Жетісай қалаларының құрметті азаматы. Кемінде костюм кигеннен жартысы ақы болады енді. Фотоға түскен кезде солымнан ақын екен білдім. Бағанша негізі вообще танып тұрған жоқпын. Мүлдем танып тұрған жоқсың, иә? Бірақ костюм кигеніне қарап ақынға ұқсаттың. Иә. Жоқ, кейіміне қарасын автор сақты, бірақ... Автор секілді ма? Бұл да ұқсайды бір депутатқа. Күсі, қоғам, және мемлекет қайраткері. Жұмабек? Жұмабек? Ташенов деген күсі. Ташенов? Жұмабек Ахметұлы Ташенов. Мемлекет және қоғам қайраткері. Экономика ғылымдарының кандидаты.